сәуір айында 2 миллион қазақстандық коронавирусқа қарсы екпе алу керек еді үкіметтің осындай уәдесі болған алайда мұның жартысы да орындалған жоқ бұл бір мәселе қазақ вакцинасын шығаратын зауыттың да құрылысы бітпей ақ қойды сұрақ көп жауап жоқ осы бір шетінде мәселелерге де ә, алаң депутаттар да алаң қазақстандық вакцина шығаратын зауыт жамбыл облысы қордай ауданында салынып жатыр құрылысы әлі бітпеген негізгі қондырғылар өндіріске дайын емес неліктен бұл сұрақтың жауабын ешкім білмеді анығында мәжіліске келгендердің бірде бірі жауап бере алмады оның үстіне құрылысқа тағы қаржы қажеттігі анықталып отыр если вот мы один и шесть миллиардов сейчас дополнительно еще егер тағы бір миллиард алты жүз миллион теңге берсек кімнен сұраныс болады кейін кімнен сұрау керек үш айдан кейін зауыт іске қосылмайды өнеркәсіптік өндіріс жоқ деп отырсыз сіз әкімдіктенсіз бе әлде мердігерсіз бе мәжіліс спикерінің сынына денсаулық сақтау министрі ұшырады ол зауытқа қатысты сұраққа біз өнімді тұтынамыз құрылысқа мердігерлер жауапты дөмен шектелді үкімет өкілдерін тығырықтан премьер министрдің бірінші орынбасары әлихан Исмайлов та алып шығалмады. правительстве занимается заместитель премьер министр Тукжанов бұл мәселемен вице премьер ералы тоғжанов айналысады министрліктер арасында білім және ғылым министрлігі жауапты қазір барлық техникалық жұмысты әкімдік жүргізіп жатыр барлығы аяқталған соң оны жауапты министрлік алады енді отандық вакцинаның қанша данасы шығарылуы өтейіз. жоспар ауқымда жұмысы басталғаннан кейін 60 миллион данаға жетеді деп жоспарланып отыр бұл өрдіс әлі ө, ө, қолға алмаған және де оның ө, не дейміз, ө, нәтижесін пайдасын қа қашан көре аламыз деген белгісіз екінші тарабынан бұл деген мына вакцинация деген вакциналандыру деген, деген үрдіснің жағдайы денсаулық сақтау министрлігінің айтуынша бізде қазір бір миллион төрт жүз мың адамдай вакцинациядан өтті деп олар мақтанып есеп беріп отыр үкімет өкілдері осылайша әділетті сынға ұшырады бұл депутат перуашевтың пікірі оның үстіне бұған бюджеттен ас қаржы бөлініп отырған жоқ биыл тағы бір миллиард бес жүз тоқсан жеті миллион теңге қаралатын болды дегенмен депутаттар бұл қаржының сұрауы болатынын айтады әрбір тиынға жауап беруге тура келеді палата өкілдері денсаулық сақтау министрлігіне екпе алғандар тізімін дұрыс жүргізуді де міндеттеді құзырлы орган вакциналанғандар санын әдейі арттырып яғни бір жарым миллион деп көрсетіп келген ал екпенің екінші дозасын қабылдағандар саны төрт жүз мың ғана рауан мыңбаев хабар жиырма төрт